Шымкент қаласында білім саласы бойынша смарт жобалар жүзеге асырылып келеді. Мәселен, балабақша мен бірінші сыныпқа электронды түрде қабылдау жобасы қолға алынған. Осы қызметтің арқасында 23 мыңнан астам бүлдіршін балабақшаға орналасқан және 64 мыңнан астам жолдама берілген. Бұдан өзге оқушылардың білім сапасын жақсарту мақсатында облыстағы 779 мектепте күнделік жүйесі енгізілген. Бұл жоба үшін жергілікті бюджеттен бір тиын да жұмсалмаған. Біз күнделік жобасын мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске асырдық. Еліміз бойынша бұл жүйе іске қосылды. Алайда бюджеттен шығын кеткен жоқ. Сондай-ақ біз ақпараттық базаны әзірлеуде бірқатар қағазбастылықтан арылдық. Мысалы, 106 есеп беру түрі бойынша электронды форматқа көшкен. Бұл деген жылына 250 миллион теңге үнемдейміз деген сөз. Ал Шымкентте цифрландыру бағытында атқарылып жатқан жұмысқа жақсы баға береміз. Қазір өңірде туу туралы куәлікпен жүрдек бұл рәсімдеу жұмыстары СМС арқылы іске асырылуда. Өңірдегі халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы жыл басынан бері тұрғындарға 805674 мемлекеттік қызмет көрсетілген, ал оның 580 мыңға жуығы электронды жүйеде алынған. Один раз мы обучаем, второй раз мы уже садим, уже обучаем. Процесс идет, но в любом случае люди бывают. Айза Мадияр, Константин Исупов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.